Ассалаумағалейкум құрметті YouTube көрермендер. Сіздермен бірге біз газ ремонт сервис компаниясы. Бүгін бізге тапсырыс түсті. Кір жуғыш машина LG 5 килограммдық. Бұл сықпай жатыр деді. Қазір бұның біз насосын ауыстырып көретін боламыз. Сол үшін достар, соңына дейін бізбен бірге болыңыздар. Біз сіздерге кір жуғыш машинаның насосы қалай ауысады, соны көрсететін боламыз. Алдымен кір жуғыш машинаны біз ыңғайлап жанға қарай құлатып аламыз, насосын шешеміз және жаңа насос салатын боламыз. Достар, мына бізде насос, осы насосты қазір шешіп аламыз, проводтарын ажыратамыз және біз орнына жаңа басқа насосты салатын боламыз, жаңа насосты ауыстырып. Құрметті YouTube көрермендер, біз стиралканың насосын ауыстырдық, жаңасын салдық, проводтарын жалдадық, мына жеріндегі 3 шурубын тарттық. Енді кір жуғыш машинаның қосып тексеріп көретін боламыз. Достар, егер біздің берген ақпарат пайдалы болатын болса, біздің видеоға лайк басыңыздар және каналға тіркеліңіздер және каналда достарыңызбен